мен өз ойымды айтайын. Айғақ түнде айғақ қолын шошатпа, айғақ қарап жатпа деп айтып жатады, бірақ оның себебін толық білмейміз. Басқа жаман нәрсе болады дейтін, бірақ мен анауын білмеймін, менің өз ойым. Ну, говорят, что типа Луна — это же спутник нашей Земли, и что типа ну, неправильно показывать на Луну. Мне так объясняли, мама все это пойдет. Но я сама не знаю, об этом не задумывалась. А этот, не знаю, версий других не знаю как. Осын бәрін енді естігем, бірақ не үшін айтқан жоқ. Ну, как айтқан жоқ, есімде жоқ. Ай жаңарғанда әлі күнге дейін өзіміз сәлем етеміз. Ескі айда есірке, жаңа айда жарылға деп айтуда, жаңа айтуғанда жүкті әйелдер оңынан босанады, тез босанады дейді. Айға қарап дәрет алуға да болмайды, айға қарап бүйтіп отыруға да болмайды. Иә, ол шошайтуға мүлде болмайды оны. Айға қарап қолыңды көрсетпе деп айтып жатады. Бұл жалпы айдың өзінің төрт фазада болады екен айдың көрінісі. Ең алғашқы апта 7-7 күннен бірінші, екінші апта айдың тууы және айдың толуы. Осы уақытта айдан бөлінетін энергияның күш қуаты өте қуатты, күшті болады. Сондықтан айға қарап телмірме және айдың сәулесі бетіңе жүзіңе түспесін деп айтып жататыны. Осы қуатты энергия адамның мысалы жанарын алып қояды екен, терінің жастығын алады дейді, сонымен бірге өте үлкен энергиясын өзіне тарту қабілетіне ие. Сол үшін айға қарауға, айға телміруге, айға қарап қолыңды көрсетуге болмайды дейтін осыдан сақтандыру. Алғашқы екі апта ол айдың тууы мен толу уақыты энергияға байланысты. Енді біздің қазақ халқы ай туған табиғат аясында өмір сүргендіктен ба, табиғатпен жақын ғой, барлық болмысын, тылсымдарын жақсы білген. Сол үшін ай жаңадан туған кезде тілегінді айтып, ескі ай есірке, жаңа жарылқа деп жатады. Бұның басты мағынасы сол айдың энергиясы. Қандай бір жұмыс, іс шаруаны да осы ай туған уақытқа негіздеп тілегін айтып жататыны жаңа энергияға байланысты екен. Тылсым энергетикалық құбылысқа біздің халқымыз сенген. Себебі бізде нан келі болып саналады, сондықтан нанды баспа деп айтатын шығар. Біз, например, кәдімгі өмірде де нанды сыйлап, нан ұрсын деп айтуға да болмайды. Потому что нанның өзінің бір орны бар, асатасы болғандықтан да. Сол қазақта нан келі болғандықтан нанды баспа деген ырым содан шығар. Ну, тоже плохая примета, честно говорю. В детстве мне бабушка это все говорила, но я правда не знаю причину. Может быть, что-то говорила, но я уже не помню. Ну, мне так говорили, когда я просто с хлебом игрался, когда был маленький, мне сказали, чтобы я уважал, так как раньше люди... Мне объяснили то, что раньше людям тяжело было, и они хлеб с трудом добывали и с трудом делили его. И сейчас я должен уважать это. И, конечно, и это, мне кажется, во всем мире распространено то, что с хлебом и вообще еду играть нельзя. Себебі нан ол асты басуға болмайды. Себебі ол үлкен еңбекпен келеді. Сондықтан нанды құрметтеп, оны шашпай, ойнамай, онымен ас ретінде пайдалану керек. Нанды баспа деп айтамыз, ол енді нан қасиетті, бізде нан болса әнде болады деген мақалдар бар. Осыған байланысты керек болсақ, біз нанды басып құранды алмайды, құранды басып нанды алады деген мағына бар. Осыған байланысты нанның киесі, ол астың атасы деп жатамыз. Яғни бұл жерде нанның қасиеттілігі, оның жаңағы қиын еңбекпен біздің дастарханға келгенмен де байланысты қарастыруымызға болады. Және
астың атасы ретінде ең басқа тамақпен қатар қарастырмасақ та нанның киесі бізде көбірек. Оның жаңағы сол нанмен байланысты бізде ырымдар, тыйымдар, мақал сөздер, мәтел сөздер өте көп. Соған байланысты біз нанды баспа деп айтамыз, нан қоқымын шашпа деп тақпақтап айтамыз. Осыған байланысты киелі ас, оны жоғары қою керек, тіпті діни тұрғыдан қарастырсақ та, адамгершілік тұрғысынан қарастырсақ та, ол нанға төккен тердің қымбаттылығы. Осымен байланыстырып түсіндірсек те болады. Айналма деген жаңа үлкен кісілерді, жаңа бір дастарханның басын кішкентай балаға жүгіріп айналма дейді. Неге десең, жаман арымында ол бір нәрсемен бір айналып жүгірген. Сол үшін айналып жүгірме деп айтатындар, сол үшін мен бізді нақты дәректер білмейміз, мынандай деп мысал деп алтырамаймыз. А, ну да, естіген баяғы заманда, что жаман болады. Атта жатқан аяғын аттамау керек. Оны бір шырет есіп отыр. Жоқ, не деп түргенде, еш қалай түсіндірмейтін, просто адамды айналма деп, біз не үшін деп сұраған кезде айтатын сегді, олай болмайды деп. Жалпы қазақтың ырым тыйымдарының көбі біздің нау ата-бабаларымыз ұстанған жол ғой, енді шариғаттан келе жатқандығы барлығымызға жалпыға түсінікті. Ең әуелі үйді айналма, адамды айналма. Қандай бір орынды айналма деп айтып жатады. Бұны біз бала кездермен естіп өстіп, оның негізі жер бетінде, біздің халықтың ұғым түсінігінде, мұсылман халықтардың ұғым түсінігінде жер бетінде ең әуелі адамзат қарнап салынған алғашқы мекен, үй, меккен айналу деген бір жоралғы бар. Осы ырымнан болып, басқа орын киелі тәуап етуді, тәу етудің бір жолы ретінде көрінген осы айналуды басқа орынға айналып жүруге болмайды деген ұғым бар. Сондықтан үйді айналма, адамды айналма деп айтып жататын жаңағы ырымнан ғой тәу етудің өзі құлшылықтың нышаны секілді көрінеді. Сондықтан айналуды осы бір нышанды қайталамау деп оқыған. Меккеден басқа жерден барлығын киелі орын секілді тәу етуге айналуға болмайды деген айтады.